Қазақстан тарихы және қоғамдық пәндер кафедрасы еліміздің оңтүстік өңіріне тарих мамандарын даярлап келе жатқан жетекші кафедралардың бірі. Бұл кафедрада 3 деңгейлік білім беру бағдарламасы бойынша мамандар даярланады: бакалавриат, магистратура және докторантура бойынша. Ұжымда көптеген тәжірибелі ұстаздар қызмет атқарып, республикамыздың халық ағарту саласына білікті мамандар даярлауда қомақты үлес қосып келеді. Кафедраның ғылыми әлеуеті 70% құрайды. Оның ішінде 1 ғылым докторы, 19 ғылым кандидаты, 3 PhD докторлар жұмыс атқарады. Оқу ордамыздың тарих мамандығын бітірген түлектердің ішінен 2 Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының академигі, 9 ғылым докторы, 40-тан аса ғылым кандидаты шықты. Кафедрада Қазақстан Республикасының жоғарғы оқу орнының үздік оқытушы грантының иегерлері қызмет атқарады.